Қазақстандағы Еуропалық одақтың елшілері Нұр-Сұлтанда көгалдандыруға үлес қосуда. Бельгия, Италия, Франция, Испания секілді елдердің дипломаттары 27 түп ағаш отырғызды. Бұл санның сыры неде? Жауабын әріптесім Зайнұр Байжігіт айтып бермек. Ол қазір бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Зайнұр, қайырлы күн. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, студия. Европалық одаққа 27 ел мүше, 27 түп ағаш отырғызылуының себебі осы. Жалпы жасыл желек экспо аумағына егілді. Мұнда мына секілді 15 шырша және 12 емен ағаш түрі бар. Жалпы іс-шараға қатысушылар, бұл ағаштар Қазақстан мен Европалық одақ арасындағы достық пен тұрақтылыққа және болашаққа деген сенім нышаны болады деген сенімде. Елімізде жыл сайын ағаш отырғызу және көгалдандыру бойынша түрлі экологиялық акциялар өткізіліп тұрады. Бүгінгі іс-шара экологиялық акциялар мен тұрғындардың экология мәселесі туралы білімін одан әрі дамытуға ықпал етеді деп үміттенемін. Елорданың айналасында жасыл аймақ құру осы саладағы жақсы мысалдардың бірі. Қазір оның аумағы 87,8 мың гектарға жетті. Нұр-Сұлтан қаласының айналасындағы ағаштар мен бұталардың жалпы саны 137 миллион түптен асты. 2023 жылға қарай жасыл аймақтың аумағын 100 мың гектарға дейін ұлғайту жоспарда бар. Еуропалық одақ климаттың өзгеруіне қарсы күресте әлемде ауқымды шара атқарып келеді. Қазақстанның жасыл экономика моделіне көшуін де қолдап жүреді. Мысалы, 2015-2018 жылдары еліміздің экологиялық тұрақтылығын қамтамасыз етуге 7 миллион евро бағытталған. Тағы бір айта кетерлігі, Қазақстандағы Еуропалық одақтың өкілдігі эко-селфи фотобайқауын өткізіп жатыр. Ол үшін бұл фото байқауға қатысамын деушілер EU4GreenKZ хэштегі бойынша сурет салуы қажет. Мен осы хэштег бойынша сурет салғым келіп тұр. Алдын ала фото байқау келесі аптада басталады. Сондықтан осы фото конкурсқа қатысуға шақырамын, Динара. Ақпаратыңызға рахмет. Тікелей эфирде болған әріптесім Зайнұр Байжігіт.